Баршаңызға қайырлы күн, каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен Жұлдыз. Бүгін сіздерге каналымызда осындай су жұмыртқа ұннан ғана тұратын, ешқандай сүт, айран қоспай-ақ осындай кестелі құймақтардың рецептімен бөлісетін боламын. Толық маңызды жерін жіберіп алмас үшін видеоның соңына дейін тамашалаңыздар. Және де менің каналыма тіркелмеген болсаңыз, подписаться деген қызыл батырманы басып тіркеліп алыңыздар. Алдыда әлі де керекті рецепттерді түсіретін боламын. Бізге ең алдымен керегі қант 2 ас қасық, жарты шай қасық тұз, жарты шай қасық разрыхитель немесе сода, 3 жұмыртқа, салқын су, ұн, сұйық май керек. Алдымен барлығын араластыратын кеңдеу ыдысымызға 3 жұмыртқаны саламыз. Оның үстіне 2 ас қасық қант саламыз. Егер де сізде тәттілігін көп болсын десеңіздер, көптеу қосыңыздар. Жарты шай қасық ас содасын және жарты шай қасық тұз саламыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Және осыған кеткен ингредиенттерді видеоның астында описанияда қалдыратын боламын, қанша граммнан қосқанымды. Және осының үстіне салқын су құятын боламыз. Бөлме температурасында тұрған немесе кішкене жылытып алыңыздар. Оны да жақсылап араластырамыз. Неке жақсылап араластырылып алғаннан кейін, енді осының үстіне ұн саламыз. 7-8 қасық немесе 200 грамм ұн саламыз. Неке басында 4 қасық салып, жақсылап араластырып аламыз. Одан кейін, жақсы араласқаннан кейін тағы да жартысын саламыз. Және осының үстіне разрыхитель немесе ас содасын саламыз. Неке бірінші салған ұнды жақсылап араластырып алғаннан кейін, екінші ұнды саламыз. Неке барлық ұнымызды салып, жақсылап ешқандай түйіршік қалмайтындай етіп, жақсылап араластырып аламыз. Блендер, миксер болса, миксермен араластырыңыздар, немесе осылай венчикпен де араластыруға болады. Және 1 ас қасық сұйық май құямыз. Неке осындай қаймақ сияқты қоюлық болады. Енді осының үстіне сақырлап қайнап тұрған ыстық суды құятын боламыз. Аз-аздан құйып отырып, бір қолымызбен құйып, бір қолымызбен араластырып отыруымыз керек. Өстіп аз-аздан құйып отырып, араластырамыз. Массамыз сұйық болуы керек. Неке сұйық қамырымыз дайын болғаннан кейін табамызды қыздырып аламыз да, кішкене май тамызып, жақсылап майлап аламыз. Барлық жерін жақсылап майлауымыз керек. Ең біріншісінде осылай жақсылап майлап аламыз. Одан кейінгілеріне май жақпай пісіретін боламыз. Қызып тұрған табамызға осындай бір ожау етіп қатты толтырмай, көлеміне қарайсыздар табамыздың. Осылай құйып, құймақтарымызды екі бетін аударып пісіретін боламыз. Мінеке өздеріңіз көріп тұрғандай, осындай тесіктері көп болып, әдемі болып пісіп шығады. Міне асты піскеннен кейін жан-жағын осылай пышақпен ажыратып, өзіңізге ыңғайлы затпен екінші бетін аударып алыңыздар. Екінші беті астына қарағанда тез пісетін болады. Мінеке құймақтарымызды барлығын осылай пісіріп шығамыз. Екіншісін пісіретін кезде ешқандай май жақпай, жақсылап қызған табаға құя беретін боламыз. Егерде сіздердің табаларыңыз асты жабыспайтын болса, май жақпай қойыңыздар. Неке құймақтарымыз толықтай пісіп шықты, өте әдемі, жұп-жұқа және өрнектелген тесіктермен шығады. Сіздер де осылай жасап көріңіздер.